Қолы білген құмысынен кеме жүргізер. Петропавлда техникалық және кәсіптік білім беру мекемелерінде өз мамандығының білгірі байқауы жалғасын табуда. Бұл жолы студенттер гуманитарлық техникалық колледжінде сандық басқару бағдарламасымен білдекте өңдеу бойынша шеберліктерін көрсетті. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Гуманитарлық техникалық колледжінің мына шеберхана цехында қаламыздағы оқу орындарының 5 студенті 4 жыл бойы меңгерген теориялық білімін іс жүзінде көрсетуде. Сайыскерлердің арасындағы талапты студенттің бірі Станислав Абубакиров, мамандығы ауыр машина құрастыру ісінің технологы. Ол қазір білдекте машинаға қажетті бөлшекті сызба бойынша жону үстінде. Правильность забития программы состоит в правильности работы станка. Если программу забьешь неправильно, станок работать вообще не будет. Болашақ қырнаушының алға қойған мақсаты айқын. Ол биыл оқуын тәмамдағасын Петропавлдағы ірі өндіріс зауыттарының біріне жұмысқа тұруды жоспарлап отыр. Үздік қырнаушы байқауы екі кезеңді қамтиды. Алғашқы тапсырмада білдекте тетікті белгілі қалыпқа келтіру керек болса, екіншісі теориялық тапсырма. Әрине, сәл қобалжу бар. Бұл мамандық қателікті кешірмейді. Жалпы техникалық мамандықта оқып жүрген студенттерге берілген тапсырма көрделі. Ең алдымен олар өндірістік білдекте белгілі бір бөлшекті жасап шығулары тиіс болса, келесі кезеңде теориялық тапсырмаға мүдірмей жауап берулері керек. Олардың білімдері мен біліктіліктерін тәуелсіз сарапшылар салмақтайды. Тек өз мамандығына берілген студент қана көптің ішінен алға сорылып шығатыны даусыз. Колледж директоры Александр Мерк мұндай байқау жастарға өз кәсіптерінің қыр-сырын жетік біліп, алдағы уақытта зауыт цехтарында өз орындарын табу үшін маңызды дейді. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев жалпыға ортақ еңбек қоғамын құру қажеттілігін жариялаған болатын. Мұнда ең маңыздысы жұмысшы мамандықтарына деген құрметті қайта жандандыру. Олардың абыройын көтеру, жұмысшы мамандықтарға арналған осындай сайыстар жастардың қалыптасуына және мансаптарын жоғарылатуға үлкен мүмкіндік береді. Өз мамандығының білгірі байқауының жеңімпаздары облыс намысын республикалық сында қорғайтын болады. Бақыт Сәдуақасов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.